Жалпы бүгінгі менің тақырыбым жаңа айтып кеткендей оңтүстік өңірінің халықаралық аренадағы өзінің орны, яғни кеңесі. Жалпы қысқаша жоспарлап айта кететін болсам, алдымен әрине ол кіріспе имидждің не екенін қысқаша түсініктеме беру. Және де ең негізгі бөлімі ол жұмсақ күш саясаты, яғни алдағы уақытта осы Корей елінің жетістіктерге жету жолы болып табылады. Жалпы жаһандану кезеңі бастау алғалы бері әрбір елдің өзіндік ерекшеліктерін көрсете отыра әлем алдында өз бейнелерін қалыптастыру қажеттілігі туған болатын. Жалпы имидж немесе әлем алдындағы бейнесі деген түсінікке зерттеушілердің әртүрлі анықтамалары бар. Сол барлық анықтамаларды жинақтай келе бір түйінді, яғни бір анықтамаға тоқталдым деуге болады. Яғни ол дегеніміз ең алдымен имидж дегеніміз ол әрбір елдің өзіндік ерекшеліктерін сақтай білу, және де ол екіншіден сол ерекшеліктерін халықаралық аренада, яғни әлемде өздерін көрсетіп таныта білу болып табылады. Және де осы оң имиджді орнату үшін әрине ол үшін дұрыс бағыттағы саясат қажет болады. Ол саясатты біз soft power, яғни жұмсақ күш деп атауға болады өзіміздің қазақ тілімізде. Осы жұмсақ күш деген түсінікке Ресей президенті Владимир Владимирович Путиннің беріп өткен анықтамасымен түсіндіретін болсақ, жұмсақ күш, яғни soft power дегеніміз ол сыртқы саяси мақсаттарға қару-жарақтың көмегінсіз ақпараттық және де сол сияқты бейбіт түрде саяси тәсілдер мен құралдардың көмегімен жету болып табылады. Қазіргі таңда soft power саяси